Қазақтың көрнекті мемлекет қайраткері Шешен Айтеке би Бәйбекұлының туғанына 380 жыл. Осы айтулы датаға орай Ақтөбе облысының би есімі берілген ауданында салтанатты іс-шаралар өтіп жатыр. Ал облыс орталығында қазақ елі Айтеке би кезіндегі ұлттық құндылықтар мен ұрпақтар сабақтастығы тақырыбында халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция ұйымдастырылды. Көрнекті мемлекет қайраткерінің 380 жылдығына арналған іс-шаралар Айтеке бидің ескерткішіне гүл қоюдан басталды. Би есімі қазақ халқының тарихына алтын әріптермен жазылған. Кіші жүздің атақты биі Тәуке ханның кеңесшісі Айтеке би Бәйбекұлы қазақ рулары мен қауымдарын біріктіруді жақтады. Ол жеті жарғы заңдар жинағын жасаушылардың бірі. Біздің конференциям кіші жүздің атақты биі Айтекеге арналып отыр. Негізгі бүгінгі күнгі докладымда мен бірнеше мәселеге тоқталам. Соның ішіндегі би сөзі мен бек сөзінің арасында ұқсастық, түркі дәуіріндегі би сөзінің бек сөзінің арасындағы байланысты. Одан кейінгі қазақ тұлғалары мысалы Шоқан Уәлихановтың, Абай Құнанбаевтың бұл сөзге берген мағынасы туралы. Көптеген жылын Айтеке бидің өмірі мен қызметін зерттеуге арнаған ғалымдар конференцияда пікір алмасты. Әскери қайраткер және Шешен мемлекеттік істерді шешуде хан кеңесінде маңызды рөл атқарды. Ол басқа елдермен дипломатиялық байланыс орнатуға үлкен мән берді. Бұл кісі кәдімгі іргелес, көршілес елдермен түбі бір түркі жұртымен қарым-қатынаста да үлкен рөл атқарған адам. Сондықтан Айтеке бабамыздың айшықты сөзі, айтылған керемет ойлары қашанда ол мәнін мағынасын жоймайды, оны біз қашанда заманына қарай пайдаланып, ылғи насихаттап отыруымыз керек. Айтулы күнге орайластырылған іс-шаралар белгілі қоғам қайраткерінің есімімен аталатын ауданда да өтуде. Қарабұтақ ауылында этноауыл тігілді. Мұнда жыр мүшәйрасы, сондай-ақ тұрғындардың қатысуымен ұлттық спорт түрлерінен жарыстар ұйымдастырылды. Достық Талғатұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе 24 KZ.